әрбір ата-ананың баласына жақсылық тілейтіні белгілі. Маған кішкентай кезімнен айтып отыратыны, әрине, ең бірінші кезекте адам бол деген. Адамгершілікті ешқашан ұмытпа деген. Және де бұндай ақылдарды жиі естімесек те, олардың істеріне қарап үйрендік көбінесе. Басында еріктілікпен айналысқанда мені анам қолдады. Ең бірінші анам қолдады. Әкем кей кезде ұрсып қоятын. Өйткені уақытым кетіп, сол ерікті болып жүргенде, әкем неге үйде отырмайсың, анау-нау деп ұрсатын. Бірақ уақыт өте келе ол түсінді. Мен жай ғана уақыт кетіріп емес, мен уақытты пайдалы кетіріп отырмын. Басқа адамдарға жақсылық жасап, егер қазір солай уақытымды кетірсем, ол болашақта маған екі есе болып қайтарады деп мен кәміл сенемін. Менің аты жөнім Өмірбаева Айлым Бақытқызы, мен 22 жастамын. Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданында дүниеге келгенмін. Семей қаласы Шәкәрім атындағы мемлекеттік университетінде журналистика мамандығы бойынша білім алдым. Отбасымда анам, әкем және үйде 5 баламыз, бір ағам және 3 әпкем бар. Әкем өзіміздің ауылдағы музыка мектебінің директоры, қазір зейнетте. Анам үй шаруасында, ағам журналист, және де әпкем өз жеке бизнесмен айналысады. Және де 2 мұғалім бар отбасымызда. Мен осы Нұрсұлтан қаласында туылдым. Жасым 16-да. Мен Райымбек Батыр атындағы нөмірі 50-ші Қазғарыш мектеп лицейінің 11-ші сынып оқушысымын. Қазіргі таңда қызыл ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалып жатырмын. Отбасым туралы айтатын болсақ, біз отбасыда 9 адамбыз. Біріншісі мен әкем, анам, 6 бала, сосын және әжем. Жалпы айтқанда біз көп балалы баламыз. Отбасымда балаларда ең үлкені мен боламын. Яғни тұңғышы, ата-анамның мақтанышы, арқауы, сол олардың үмітін ақтайым деп ойлаймын енді. Біз шынымен де әртүрлі бағытта жұмыс істейміз. Ол қарттарға көмек болсын, жаңағы мүгедек балаларға көмек болсын, әлеуметтік көмек болсын. Және де жастар арасында өтетін барлық шараларға қатысамыз. Экологиялық еріктілікті айтатын болсақ, Сарыарқа ауданы әкімдігімен бірлесе, біз үнемі сенбіліктерге барып отырамыз. Ол сенбілікте әртүрлі қаламыздың әртүрлі аумағында ағаш отырғызамыз. Бір отырғызғанда енді 140-150 түп ағаш егеміз. Және де әрине оны күтіп, баптау, суғару жұмыстарын жүргіземіз. Я, оны өзіміз жасаймыз. Кейде қала тұрғындары да бізге қосылып тұрады. Қала тұрғындары, мысалы, колледждің алдына егетін болсақ, колледждің студенттері де бізге қосылады. Сенбілік кезінде біз Ақжайық саябағы, Конституция көшесі және Ақан Сері көшесі көшелерінде ағаш отырғыздық. Ол жерге 5-6 апта бойы бардық. Біздің еріктілерден 30-40 ерікті жаңағы белсенді түрде барып отырды. Аптасына бір рет біз жастармен жиналып, сенбіліктерге қатысып отырамыз. 2016 жылы жарнама парақшаларын таратып жүріп, мен өзімнің бірінші табысымды таптым. Сол кезде маған жаныма бір қыз келді. Өзінің жарнамасымен. Маған келіп былай дейді. Бізде бір ұл бар дейді. Ауру жатыр, халі өте жаман дейді. Сізден бір көмек, ақшалай көмек көрсетсеңіз дейді. Сонда мен ойланбастан өзімнің жинаған бар табысымды сол қызға бердім. Сонда мен айттым, егер осы ақша сол балаға келетін болса, мен сол балаға бір көмегімді тигіздім деп ойладым. Сондықтан мен бірінші табысымды қайырымдылыққа жұмсауды жөн көрдім. Ерікті болғаннан бері өмірімдегі көзқарасымды өзгерткен екі оқиға болды. Оның біріншісі осы Жасұлан ұйымдағы балалармен бірге қосыла отырып, біз балалар үйіне барғанбыз. Сол балалар үйінде біз ән айтып, балалармен бірге би билеп, сыйлықтар ойнатқызып, кішігірім шоу көрсетіп дегендей балалардың бір көңілін көтергіміз келді. Өйткені ол қазір бала ғой.
оларға ойнайтын шақ, сондай шақ керек оларға. Ондай балаларды көрсем, мен жан дүниемде ерекше бір толқыныс пайда болады. Осыдан кейін, мен үйге келгеннен кейін ойландым. Неге бұл балалар біз сияқты толық өмірдің дәмін татпайды деп. Сонда мен ойлана келе өзіме алға мақсат қойдым. Олардың қоршаған ортасымен байланысын, жүріп тұруын жақсарту үшін мен бар күшім салам деп мақсат қойдым. Біз сондай-ақ Нұрлы жүрек әлеуметтік қызмет көрсету орталығына барып тұрамыз. Айына бір рет барамыз деп айта аламын. Ол жерде 3 жастан 18 жасқа дейінгі жаңа ДЦП аурумен ауыратын балалар тәрбиеленеді. Шамамен біз барған кезде 30-40 балалар концерттік бағдарлама қоямыз, көңілдерін көтереміз, аниматорлармен бірге жұмыс істейміз. Олар ойын ойнатады, осындай жаңа айына бір рет іске асырылып отырады. Шындығын айтқанда, ең алғаш рет барғанда барлығымыздың көңілімізде бір қаяу кірді. Жаңағы жылағымыз келіп, бірақ көрсете алмай солай. Сондай сезімде болдық. Бір жағынан жаңағы бірдеңені дұрыс істей алмай қаламыз ба деген қорқыныш та болды. Бірақ екінші-үшінші рет барғанда кейін, оныншы рет барғанда бұның барлығы артта қалды. Және де ол балалармен қатты дос болып кеттік, бізді қуана қарсы алатын болды, бізді танитын болды. Маған еріктілердің келгендер өте қатты. Ән айтқаны, ойлым ойғаны, күй тартқаны, барлығыны. Әтер, тұшқан, бұл-бұл туралы. Көбінесе қазіргі өлеңдерім, олар өте көңілді адамдар еді. Мен үнілерім, көбінесе солардың барлығын тыңдайды. Мен олардың келгенін күтемін. Еріктілер бізге тәттілер көп әкеледі, шарик әкеледі, бұзырке шығарғыш әкелді. Барлығы жақсы көрі. Біз бәріміз оларды күтеміз. Барлығымыз биледік, ойнадық, шар, сыйлықтар алдық. Ең басында келген кезде ол бір кісі бізге биледі үйретті. Есікті ашқан сәттен бастап, ол балалар, бізді ерекше балалар қарсы алды. Ерекше өмірге құмар балалар қарсы алды. Сол кезде менің ең бірінші маған келген ой, мысалы, біздің аяқ қолымыз, деніміз сау бола тұра, кейде өмірден түңіліп кететін жайттарымыз болады. Сол балалардың позитивті көңіл күйіне таң қалдым. Кейде онда уақытша келетін балалар да болады, сол кезде айтады, менің анам жақында алып кетеді деп. Біз ол жерге мекенде дейді ғой, қолға салады, қолға сурет салады. Сондай салып берейік деп, сондай заттарды алып барған біз әркім әртүрлі аттар жаздырады қолдарына. Қандай әріп жазып берейік, қандай ат жазып берейік деген кезде маған А деген әріп салып беріңіздер істеді. Сосын, неге сенің атың Рүстем емес пе, Р деген салмайық па дегенде, жоқ, бұл менің анамның аты, ол мен жақында алып кетеді деп айтқан болатын. Сол кезде қатты әсер етті. Ол баланың анаға деген сағынышы деп ойлаймын. Алло, Индира. Кешіріңіз, біз кеп тұрмыз, аха, кеп тұрмыз, аха. 164 па квартира? 164. Мен қазір магазинге шығып кеткен едім. Аха. Барамын, а, жақсы. Бізде адам бар. Бізде де. Кісілер бар деп. Деп айтайын, кіре беріңіздер онда. Жақсы, жақсы, аха, кіре беріңіздер. А, жақсы. Жарайды, кішкентайдың бауы беріп қойдым. Құдайды. Тәй-тәй-тәй. Құттықта қояйық. Кішкентайдың бауы берік болсын. Өмірден түңілмеңіз деп отырмын. Кеше қуанып отырмыз чатта. Солай. Аха, өте қуаныштымыз. Әкісті қолдаушыларыңыз бар өмірде. Уайымдамаңыз дейсіз. Иә. Мынау ұлым
сондай көмек жасап, сондай ерікті дейді ғой, сондай айналысып, сондай ұйымда жүр. Сосын бізде рахмет. Ол аз да болса енді. Еріктіліктің басты міндеті, менің ойымша, ол қоршаған ортандағы адамдарға ең біріншіден жақсылық жасау. Сен айтады ғой, жақсылық жасасаң, ол өзіңе екі рет, екі есе деп қайтарады. Жақсылық, жомарттылық, адамдарға деген сүйіспеншілігіңді осы ерікті арқылы көрсетсең, сен болашақта нақты бір мықты өз орныңды табалатын адамзат боласың деп ойлаймын. Еріктілік ол әр жасөспірімнің қазіргі таңда міндеті деп санаймын. Біздің осы еріктіліктерге бару себебіміз, мақсатымыз ол осы өзіміздің дүниетанымымызды ұлғайту. Және де сонымен қатар осы еріктіліктің өзінің жақсы жерлері осы көп. Мысалы осы оқу ретінде, немесе де достарыңмен мысалы көңіл көтеру, уақыт өткізу. Және де осы өзің басқа адамға мысалы көмек берсең, жақсы жасасаң, ол жақсылық саған өзіңе қайтады. Кірмей тұрып, осы өзім тұйық адам болған едім. Содан кейін өзімді жақсы сезініп, осы басқа осы достарыммен көп сөйлесе бастаған едім. Өзім ашыла бастадым. Сосын мен ұлымды қолдадым. Ұлыма, сен егер де жаңа сабағымды қоса үлгеріп ала алатын болсаң, мен қарсы емеспін деп. Бірақ папасы айтты, ол енді ерікті болғаннан кейін көп жұмыстарға, іс-шараларға қатысу керек болды оған. Арасында үлгермей қалмайсың ба ұлыма? Саған апайың кәдімгідей міндеттеп, жүктеп айтты ғой. Маған тапсырды деп жаңағы. Осы біздің жаңа мектебіміздің атақ абыройын шығаратындай алтын белгіге бітірсін деп жаңа Майра апайымыз солай айтыпты әкесіне жаңа. Маған да сөйлесті сол. Соған үлгермей қалмайсың ба деп папасы алаңдады ғой енді. Сосын ұлым айтты, жоқ, мен қатысқым келеді, маған ерекше әсер береді деп бір екі рет жаңа барған кезде өзі жаңағыдай қуанып сондай не болып келді, ерекше сезіммен келді. Қарт адамдарды, ардагерлерді, мүгедектерді, немесе жаңағы жағдайы төмен отбасылардан шыққан балаларды бірнеше рет кинотеатрға және театрға бардық, ойын сауық орталығында ойнаттық. Және де демеушілердің көмегімен аз қамтылған отбасыларына сөмке және мектеп құрал жабдықтарын алып беру сияқты шараларды жүргіздік. Біз қазір еріктілерімізбен бірге Румынияда өткен паралимпиадалықтар арасындағы армрестлингтен чемпион, өзіміздің жерлесіміз, отандасымыз Павел Никифоровты қарсалуға дайындық үстіндеміз. Бізде бұндай шаралар негізі әрдайым өтіп тұрады. Өйткені өзіміздің отандастарымызды, жерлестерімізді қолдау мақсатында осы шара үнемі ұйымдастырып тұрады. Чемпиондарымызды қолдауға жастар үнемі келеді өзіміздің Қазақстанның туымен және де қолдау сөздерімен. Қазіргі кезде менің басты мақсатым мүгедек балаларға жағдай жасау. Өзіңіз білетіндей, көп жерлерде бізде мүгедек балалар толығымен өзінің жағдайын қамтамасыз ете алмайды. Далада жүріп келе жатса да көзі көрмейтін адам далада өзін жақсы сезініп жүре алмайды. Қорқыныш үрейде болады. Өйткені арнайы Европа елдерінде сияқты, оларда арнайы асфальт қойылмаған. Мысалға айтатын болсақ, өзіміз білетіндей, қазіргі кезде қарапайым пандус жоқ. Мүмкіндігі шектеулі адамдарға. Олар кәдімгі сатымен көтерілу өте қиын жағдай туғызады. Көзі көрмейтіндерге арнайы асфальт төселмеген. Осының бәрі менің жанрымды салады. Сондықтан мен мүгедек балаларға көмектесуді жөн көрдім.
Айналамдағы достарыма айтатынымдай, сіздерге де айтарым, ерікті болыңыздар. Бұның еш қорқынышы, еш жаманы жоқ. Міне сондықтан ерікті болсаңыз, өзіміздің табиғатымызды, қоршаған ортадағы адамдарды жақсылық жасау арқылы біз тек қана өзімізді емес, әлемді жақсарта аламыз деп мен ойлаймын. Айтайын, бұл жерге келмей тұрып, ерікті дегенді естігенде менің көз алдыма футболка киіп алған, кепка киіп алған, белгілі бір форумдарда жалаулатып жүретін студенттер елестейтін. Ал қазір ойым біршама өзгерді. Өйткені тек сондай форумдарда ғана емес, іс жүзінде көп еңбек етіп жатқан, көп көмек көрсетіп жатқан еріктілерді көріп жүрмін. Өзім осы ұйымның парақшасын жүргізетіндіктен маған көп деген, қазір әсіресе жастардың арасында 15, 16, 17 жастағы жастар жазады. Олардың да көмектескісі келеді, сондай ойлары бар. Мысалы, бір жерге барған жазбаны көрсе, мен де сол жерге барғым келеді. Келесі жолы қашан барасыздар деп сұрап жатады. Мен не істей аламын деген сияқты сұрақтар келіп жатады. Сондықтан негізі қазір жастардың арасында еріктілік ол дамып келеді деп ойлаймын. Кейбірі жаңағы иесіз қалған мысықтарға, күшіктерге, жаңағы жануарларға қалай айтса болады, бір ғимарат салып беру деген сияқты ойлары бар. Мысалы, 16 жастағы баламен 16 жасында ондайды ойламаған еді мысалы. Қазіргі балалар өте белсенді деп айта аламын осы еріктілік саласында. Тек жақсы ақпарат тарату қажет шығар. Адамдарды көбірек хабардар ету керек. Біздің мектептегі тәрбие жөніндегі заучымыз Нұраш Фазылғаламқызы бастауымен біз өзіміздің мектебімізде эко-контейнерлар қоя бастадық. Бұл контейнерларда екі түрі болады. Бірінші контейнерге біз бөтелке қалдықтарын, яғни пластиканы лақтыратын болсақ, екінші контейнер ол органикалық заттарға арналған контейнерге жатады. Бұл біздің бастауымыз нәтижелі болды. Көптеген біздің мектеп оқушыларымыз осы эко-контейнерлерге қарап, қоқысты сұрыптауға үйренді. Мен өмірде белсенді өмір салтын ұстанамын. Өзім ән айтқанды, гитара тартқанды, домбыра тартқанды ұнатамын. Вокалға жыл қатысып жүрмін, көптеген орындар алдым. Сонымен қатар француз тілін меңгеріп жүрмін, 6 жылдай болып қалды. Көптеген жетістіктерім бар, республикалық, қалалық дегендей. Сонымен қатар бос уақытымда өзімнің інілерім, қарындастарыммен ойнауды жақсы көремін. Отбасыммен қыдыруды, үйде бірге отырып кино қараймыз. Көптеген нәрселерге қызығамын, оның ішінде фотожурналистика, визажист мамандығына, сондай ақ музыкаға қызығамын, кітаптар оқуға, және де өз салам бойынша барлық қажетті салаларда қызығушылық танытамын. Оның ішінде SMM, маркетинг болса да, жаңағы газет, баспасөз, телевидение барлығына қызығушылығым бар. Қазір мен жасатан жастар қанаты елордалық филиалында баспасөз хатшысы болып жұмыс істеймін. Бұл жерге келгеніме 9 айдай уақыт болды. Алғаш келгеннен сол қызметте жүрмін. Қазіргі кезде осы жердегі баспасөз орталығының басшысымын. Ерікті болу міндет емес, ерікті болу міндет. Өйткені ерікті болу арқылы сен өзіңнің айналаңа, қоршаған ортаңа жақсылық жасау арқылы сен өз отаныңа сүйіспеншілігіңді көрсете аласың. Ал егер сен өз отаныңды сүйіспеншілігіңді көрсете алсаң, сен нағыз патриот екеніңді басқа адамдарға толық жеткізе аласың деп мен ойлаймын. Иә, ешқандай қаражат төлемейміз десе де, мен осы жұмыстан кейін енді міндетті түрде, мүмкін кейін бір-екі жылда басқа жұмысқа ауысармын, бірақ та мен бұл жерге келіп тұрамын. Тұратынымды міндетті түрде білемін. Белсенді ретінде, жаңағы ерікті ретінде өзім келіп көмектесіп тұрамын.